Ауа райының өзгеруіне байланысты елдегі өзгерістер. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Егер хабарды толық білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларын ұстасын. Қазгидрометр МК ертең 3 сәуірде Алматыда және Жетісу, Жамбыл, Алматы облыстарында үсік болады. Синоптиктер тағы бірнеше өңірде қолайсыз ауа райына байланысты ескерту жасады, деп хабарлайды Массагет тілшісі. Алматыда 1-3 градус үсік болады. Жетісу облысының солтүстігінде, шығысында, солтүстік-шығыстан жел соғады. Екпіні 17-22 метр секунд. Түнде 2-7 градус үсік сақталады. Ақтөбе облысының орталығында, шығысында, шығыстан жел соғады. Екпіні 15-20 метр секунд күтіледі. Маңғыстау облысының батысында, орталығында тұман күтіледі. Ұлытау облысында шығыстан жел соғады. Күші 15-20. Кей уақытта екпіні 23 метр секунд күтіледі. Қызылорда облысының орталығында найзағай ойнап, шаңды дауыл сақталады. Жел шығыстан соғады. Күші 15-20 метр секунд. Облыстың орталығында екпіні 23 метр секунд сақталады. Жамбыл облысының оңтүстігінде, таулы аудандарында тұман, 1-6 градус үсік болады. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.